Бір кісі өзінің әйелімен қуырылған тауықты жеп отырғанда, кенеттен есігін қағып қайыршы келеді. Күйеуі айқайлап оны қуып салады. Күндер өтіп, бұл кісі кедейшілікке тап болып, тіпті әйелімен ажырасып кетеді. Ал әйелі басқа біреуге тұрмысқа шығады. Бір күні әйелі екінші некелескен күйеуімен бірге қуырылған тауықты жеп отырғанда, есігін қағып садақа сұраушы келеді. Үй иесі әйеліне: «Мына тауықты оған бер» дейді. Әйелі тауықты алып шыққанда, есіктің алдында тұрған адамды бұрынғы күйеу екенін танып қалады. Оған тауықты береді де екінші күйеуіне жылап қайта оралады. Күйеу әйелінен неге жылағанын сұрағанда, ол есіктің тұсында тұрған кісі бұрынғы күйеу екенін, әрі оның үйіне қайыр тілеп келген кісіні айқайлап қуып жіберген оқиғасын айтып береді. Сонда күйеуі: «Неге таңғаласың? Аллаға ант етейін, сол сұраушы мен едім» деген екен. Өмір алма кезек.